Парламент мәжілісінде халықаралық істер, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің кезекті отырысы өтті. Бүгінгі жиынға әскери кадрларды даярлау мәселесі өзек болды. Комитет төрағасы Мұхтар Ерман өз сөзінде бұл міндеттің киберқауіпсіздік тұжырымдамасын іске асырудағы маңызына тоқталды. Сондай-ақ жиын барысында заманауи қауіптер мен қатерлерге қарсы тұру, оқу бағдарламасын жетілдіру, стратегиялық нысандарды қажетті жабдықтармен қамтамасыз ету, әлемнің жетекші әскери мекемелеріне жергілікті мамандар мен курсанттарды жіберу сияқты өзекті сұрақтар талқыланды. Қазіргі уақытта оңайда емес, мына кибер шабуылдар да болады, өздеріңіз білесіздер, соған байланысты әскери қызметшілердің дайындығы бізде қалай болып жатыр, оның нәтижесі, деңгейі қалай екен. Қазіргі таңда сол бір 50-60-тай адамдар дайындалып жатыр екен, меніңше аз. Оған енді материалдық қамтамасыз ету керек, мұғалімдер керек деп ойлаймын.